Достар, сәлем барлықтарыңызға. Біз қазір Белград қаласындамыз, Сербияда. Бүгін біз жалпы Белград қаласына бір-ақ күн тоқтайтын болғандықтан сіздерге Белград қаласында бір күн ішінде қайда баруға, қай жерлерді көруге болатынын айтатын боламыз. Олай болса, бізге тіркеліңіздер, пікір жазыңыздар, лүпіл басыңыздар. Олай болса, біз шығарылымызды бастаймыз. Біз өз шығарылымызды Белград қаласындағы Савски алаңынан бастағалы тұрмыз. Өйткені бұл алаңда 12-ші ғасырдағы Сербия мемлекеттігін нығайтуға тырысқан үлкен қолбасшы Стефан Немanja ескерткіші бар. Енді бұлай жақындап қарасаңыздар, бұл ескерткіштің ерекшелігі тұғыры Византия шлемінің, яғни жарылған нұсқасы ретінде қойылған екен. Яғни бұл дегеніміз Сербия мемлекетінің сол кездегі Византиядан азат етілгенін білдіреді екен. Ал енді Стефанның қолындағы параққа қарайтын болсақ, бұл сол кездердегі киелі хиландыр жарлық екен. Бұл дегеніміз православ дінін қорғай және де елдің бірлігін нығайтады деген ұстаным бар екен. Ал енді жалпы ескерткіштің айналасын қарасаңыздар, сол кездегі орта ғасырдағы Сербияның, яғни көріністерін байқауға болады. Ол деген сол кездегі соғыстар, монастырлер және де әртүрлі елтаңбалар. Бұл Стефан Немanja ескерткішінің биіктігі жалпы 23,5 метр биіктікті құрайды екен. Енді қарасаңыздар, мен бұл ескерткіштің қасында бір кішкентай адам сияқты болып көрініп қалдым. Достар, бұл алаңда тағы да Белградтың, жалпы Сербияның тарихи ғимараттарының бірі орналасқан. Бұл Белградтың темір жол бекеті. Яғни бұл темір жол бекеті 1882-85 жылдары салынған екен. Жалпы 2016-18 жылдарға дейін қызмет еткен. 2016-18 жылдары бұл бекетті Белград центр Прокоп дейтін, яғни басқа темір жол бекетіне ауыстырған екен. Ал енді бұл бекетте соңғы пойыздар 30 маусым 2018 жылы Будапешт қаласына жол тартқан екен, және содан кейін бұл музей жабылған. Енді қазіргі таңда бұл музейді жалпы Сербияның тарихи бекетті Сербияның тарихи музейі ретінде қайта жөндеуден өткізіп, халық қызметіне бермекші екен. Жалпы енді бұл сәулеттің ерекшелігіне тоқталатын болсақ, жалпы бұл ғимарат симметриялы екен, яғни осы көріп тұрғандағыңыздай фасады бергі жақ беті тура ар жағындағы, яғни фасадпен бірдей екен. Екі жағы симметриялы бірдей болып табылады екен. Ортасындағы сағат бұл, яғни осы автобекеттің символы екен. Басқа жағынан енді ғимараттың түр келбеті осындай. Енді бұл сол 19 ғасырдағы бір Белградтың тарихи ғимараты болып табылады. Біз өзіміздің кезекті трамвайымызды күтіп тұрмыз. Қазір ол да келді. Ола болса ішін көрсетейік, мінейік. Достар, біз қазір Белград қаласындағы қоғамдық көлік трамвайға міндік. Бұл жақта бір қызығы, Белградта қоғамдық көлік тегін екен. Яғни автобуспен болсын, трамваймен болсын, сіз тегін қатынай бересіз жалпы қала бойынша. Рахат емес па, е? Достар, мына ғимарат Белградта, яғни Сербияның қорғаныс министрлігінің ғимараты. 1990 жылы НАТО әскерлері, яғни бұл жерге бомбалар тастаған. Бұны енді тарихи ескерткіш ретінде алып қалған екен, жалпы ешқандай жөндеу жұмыстарын жүргізбей. Келесі біздің аялдама Балқандағы және әлемдегі ең ірі православия ғибадатханаларының бірі Әулие Сава ғибадатханасы болды. Сербияның рухани негізін қалаушы Әулие Саваға арнап салынған. Дәл осы жерде 1595 жылы Осман билігі Әулие Саваның сүйектерін өртеген деп есептейді. Құрылысы 1935 жылы басталып, түрлі соғыстар мен қиындықтарға байланысты ұзақ уақытқа созылған. Толық аяқталуы 21 ғасырдың басында, ал ішкі безендірулері әлі күнге дейін жалғасып отырады екен. Византиялық стильде салынған күмбездерінің биіктігі шамамен 70 метр, ал үстіндегі кресті 80 метрден асады екен. Ақ мәрмәр мен граниттен тұрғызылған жалпы ғибадатхана іші алтын түсті мозаикалармен безендірілген.
Енді ішіне кіріп қарасаңыздар, ішінде бір үлкен әсер байқайсыз. Жалпы енді аурасы өте бөлек. Енді бұл жер Белградтың басты бір символдарының бірі. Яғни кез келген нүктеден сыртынан қарасаңыз да, ішінен қарасаңыз да жалпы көзге түсетін бір алып ғимарат болып табылады. Енді туристардың ішінде қарасы қалың. Енді адамдар келіп шоқынып, яғни әртүрлі майшам қойып, әртүрлі дәстүрлерін жасап кетіп жатыр. Енді біз алған әсерімізді сөзбен айтып жеткізу қиын. Сондықтан бұл жерге келіп, барлығын өз көзіңізбен көріп, осы бір әсерді сезінгеніңіз дұрыс. Жалпы біз байқаған тағы да бір қызықты жайт, Балкан елдерінде кондитерлік дүкендер өте көп. Яғни бұл жақта кондитерлік өнімдерді өте жақсы көреді. Әсіресе осы Сербияда сербтар өте қатты жақсы көреді, және де Белград көшелерінде өте көп. Және де соның ішінде ең бір тарихы бар, біз келген Трпкович пекарнясына келдік. Яғни ол 1905 жылдан бастап халыққа жұмыс жасайды екен. Олай болса көріп дәмін татайық. Жергілікті тұрғындар осындай кезекте тұрады екен бұл жерге. Яғни бір өзінің бір ерекше дәмі бар болу керек. Біз де қазір кезекке тұрып дәмін татып көреміз. Достарымына менің артымда тұрған трамвайды осы Сербияға Швейцария елі сыйға тартыпты. Яғни 99 жылы НАТО әскерлері жасаған, яғни бомбардировкадан кейін қалаға осындай әсем трамвайды сыйлыққа берген екен. Сербиядағы тағы да бір атақты ұлы есім Никола Тесланың мұражайына келдік. Жалпы Никола Тесла электр қозғалтқыштарын, айналмалы ток принциптерін және де радионы сымсыз байланыста ойлап тапқан ғұлама, ғалым болып табылады. Қазір енді мұражай үшін кіріп көрсететін боламыз. Қарасаңыздар, менің артымда тұрған ұзын сонар кезек. Яғни осы мұражайға кіргелі тұрған адамдар. Енді кісі басына мұражайға кіру құны 800 серб динары, ол дегеніміз теңгемен 4300 теңге шамамен. Очередь или обед? Не знаю. Знаете? Давно стоите? Только подошла. И уже стояла в очереди, да? Тут написано что-то, да? Жаңа бұл жерден тек қана айта кететін жайт, қолма-қол ақша қабылдайды, ешқандай картамен келсеңіздер кіре алмайсыздар. Сондықтан біз жаңа банкоматқа барып ақша шешуге кеткенбіз. Кетсек сол уақыт аралығында қаншама адам толып қалған. Әйтеуір біз жаңа келгенбіз бірінші рет деп қайтадан ішіне кірдік. Өйткені келесі адамдарды қазір бұл жақта жергілікті уақыт сағат 1 болса, түскі 1, кешкі 5-ке қалдырып жатыр, әйтеуір үлгердік. Жалпы соны ескеріңіздер. Бірден қолма-қол ақша келсеңіздер, кезекте де уақыттарыңыз жылдам өтеді. During the 18th and 19th centuries, 2 members of the Borisavljević family were awarded noble titles by the Austrian Empire for their military achievements. Ready? You want to try it again? Еще хочешь? Нет, все. Нет, все. Thank you. Бажама біреу алам қойдым, жұмыс қорына ауысуым мен деп атынас. Хорошая идея.
Түс уақыты келіп қалған соң тамақтанып алайық деп біз 1838 жылдан жұмыс жасайтын екі бұғы, яғни Два оленя мейрамханасына келген болатынбыз. Жақсы мейрамхана деп бізге кеңес берді, бірақ біздің көңілімізден шықпады, өйткені ұлттық Сербияның тамағы және Балкан аймағындағы әйгілі тамақ прескалицаға тапсырыс берген болатынбыз. Енді қалпынша шикі болды тамақ, көңілімізден мүлдем шықпады. Сондықтан сіздерге кеңес бермейміз. Одан кейін музыканттар да келіп әр столдағы адамдардың мазасын алды, яғни ақша бермесеңіз столыңыздың қасынан кетпей қояды. Сондықтан сервис жағы да жалпы мейрамханаға біз баруға кеңес бермейміз. Бұл артында тұрған князь Михаилдың ескерткіші. Яғни ол кісі 19 ғасырда өмір сүрген, сол замандағы Сербияның бір мықты билеушілерінің бірі болған, және де Осман империясынан азат етуге бірден бір атсалысқан тұлға болып табылады. Және де осы ескерткіштің маңайында жазылған қалалар жазылған, яғни сол кездегі Осман империясынан азат етілген қалалардың тізімі бар екен. Қазір біз князь Михаил атындағы көшедеміз. Бұл көше жаяу жүргіншілер көшесі, яғни қаланың мәдени тарихи орталығы болып саналады. Енді бұл көшеде көбіне тарихи ғимараттар, дүкендер және де тамақ ішетін орындар. Сіздерге жалпы көшемен бір таныстырып өтейін. Жергілікті тұрғындар. Тағы да бір байқағаным, достар, жалпы Сербияда мемлекеттік ту өте көп жерде орналасқан, яғни идеология жағынан бұл жақта жақсы жұмыс атқарылып жатқан сияқты. Серб халқы әлемдегі негізі кітапты өте көп оқитын елдер қатарына кіреді. Өйткені көшеде, көп деген жерлерде кітап дүкендерін жиі кездестіретін боласыздар. Осындай суретке түсіп шығарып алдық. Осы князь Михаил көшесінде. Князь Михаил атындағы көшеден жоғары қарай жүрсеңіз, Белградтағы ең әйгілі қорған Калемегдан қорғанына тап боласыз. Бұл қала тарихының жүрегі деуге болады. Алғашында бұл жерде кельттер, кейін римдіктер бекініс салған. Орта ғасырларда Серб, Венгр, Византия, Осман империясы билік еткен. Қорған 40-тан аса рет шайқас көрген. Осман дәуірінде әскери маңызы өте жоғары бекініс болған екен. Дунай мен Сава өзендері түйіскен жерден керемет панорама ашылады. Күн батар шақта өте әдемі көрініс береді екен. Бұл жер белградтықтардың жалпы туристердің серуендейтін сүйікті орнына айналған. Қорғанның жанында үлкен жасыл парк бар. Калемегдан паркі, яғни адамдардың отбасымен серуендеуге, демалуға өте ыңғайлы жері болып табылады. Күнімізді Белград су үстінде жобасы аясындағы салынып жатқан үлкен элиталық аймақта аяқтадық. Қаланың ескі бөлігі мен жаңа заманауи Белградты біріктіретін архитектуралық аймақ. Белград мұнарасы жанындағы жағалаумен қыдырып қайттық кешкісін. Белградтағы ең биік әрі ең заманауи ғимарат қаланың жаңа символы болып табылады екен. Биіктігі шамамен 168 метрді құраса, қабат саны 42-ні құрайды. Әр ел жаңа тарих, әр қала жаңа сезім демекші.
Сербия мені қатты таңғалдырды. Белградта уақыт баяу ағады, ал әсерлер ұзақ сақталады. Бұл менің Сербиядағы бір күнім досым. Келесі елдерде, қалаларда жүздескенше. Айтпақшы, Сербия елі біздің Қазақстан үшін визасыз ел болып табылады. Олай болса, Сербияға келуді сізге де нәсіп етсін, құрметті оқырман.